Фариза Оңғарсынова. Шыдам. Бұл адамдар шыдап жүр қалай маған. Сырбаздықты әдетте қалайды адам. Шындықты айтар шыдамсыз болмысымнан зардап шегіп жүргендей бар айналам. Өткіншінің бәріне қарсы жаным. Сезе қалсам сарқылып бар шыдамым. Адамсыған ақылгөй орталардың есіктерін сыртынан тарс ұрамын. Содан мүмкін болмай жүр жолым менің. Содан мүмкін жарқылдап көрінбедім. Жалғандықпен жарасым таппағанда жатады ылғи бұлт құшып көгімде күн. Жалтақтармен әйтеуір көп егесім. Көп егестің білемін жебемесін. Төсіп бағам, бәрібір шыншылдығым талқандайды шыдамның керегесін. Өмірге аяқ басқалы мұны білгем. Епсек келер жемімді бұрын ілген. Ақыл енбей сонда да арпалысып, келем әлі сойылға жығылумен. Шындық іздеп шыққанмен айбарланып, ақымақтай көрінер жайдаңдадық. Маған төзген жандардың шыдамына отырамын кейде өзім қайран қалып.